Ал әдетте аналары жүрушет әкесі келген жағдайды біріншет көруім. Жаңа экраннан тамашаладыңыз Лариса ханымның жұмысын. Қорқып тұрған жоқсыз ба? Енді алғаш көрген адамға қорқынышты көрінер, бірақ дегенмен массажға үйренген бала, өзім көзім үйренген, сондықтан білетін маман істегесін, еш қорқыныш сезім жоқ. Иә. Сен тапсырмады. Иә, дәрігерлерден сіздерге ешқандай показания жоқ, иә, яғни дені сау бала. Жоқ, сау бала. Бұндай жағдайда сіз жаңағы тәсілді қолданып жасайсыз ба? Әлде ол кезде басы если баланың қисық болмаса, тонустары жоқ болса, баланы ондай жаттығуларды тек қана жеңіл түрлерін көрсетуге болады. Жеңіл түрлерін көрсетіп, массажды, оны сразу жасауға болмайды. Сондықтан баланың әптен бұлшық еттерін қыздырып, денесін барлықтарымен жұмыс жасағаннан кейін барып істелінетін ол жаттығулар. Сондықтан бұл жерде ешқандай да қорқыныш ештеңе жоқ. Мына жерде жатқан кішкентай қызымыз. Неше айлық қызыңыз? Неше айлық? Жеті ай. Жеті айлық. Өзіміне массажға үйренген қыз. Жақсылап қолымызды майлаймыз да. Мерде зәйтін майы бар. Оливковое масло дейміз. Міне осы зәйтін майымен істейміз. Неге өткені зәйтін майы кішкене теріге, баланың терісіне ешқандай аллергия бермейді. Сондықтан осы маймен істеген жөн. Массаждың майы демекші. Қазір енді майдың да түрлері өте көп. Ең дұрысы, сіз айтып тұрсыз, зәйтін майымен массаж жасаған, иә? Ең дұрысы. Зәйтін майы ең күшті. Өйткені жаңағы зәйтін майы ешқандай денеге аллергия бермейді. Көп аналарымыз жаңағы құйрық майды қалай қолдансақ болады, аталарымыздан келе жатқан, бұрынғы заманнан келе жатқан деп сұрап жатады. Сондықтан құйрық майды жаз айында қолдануға болмайды. Өйткені баланы ысытады, кішкене терлетеді, үстіне патница шығарады, аллергия шығарады. Сондықтан оны қолданудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Құйрық май деген енді ол кезінде ауылда көбінесе пайдаланған, қазір енді майдың неше түрлісі шықты. Қазір құйрық майын ешкім пайдаланбайды деп айтсам болады. Және оның жағымды жағы бар, жағымсыз тұстары бар, оны жаңа маман айтып жатыр. Олай болса, қанеке сіздің біздің кішкентай құлыншаққа жасаған массажыңыздың бір шетін бақылап қарайық енді. Қалай болады екен? Бастай беріңіз. Ол бала болғаннан кейін жылайды. Бала болғаннан кейін, иә. Оның үстіне сіздің массажыңызды бірінші рет алып тұрған бала, оған мән бермеңіз. Ең бастысы, аяқтың бұлшық еттерін жақсылап қыздырамыз, майын жағамыз. Міне қараңыздар, көрдіңіздер ма? Бұлшық етпен жұмыс жасап, көбінесе массажды жоғары қарай жасаймыз. Ішке қарай іш жағын жасауға болмайды. Сондықтан міне сырт жағын, әптен мышцаларын, бұлшық еттерін қыздырып, 9-8 рет қайталап, сосын мына аяқтың көбінесе ұшымен жүретін балалар болады, көп тонустары бар балалар. Сол балалар мен сол балаларды міне жаңағы восьмерка деп атамыз, семерка деп жатамыз, солардың барлықтарын істеп жаңағы жаттығулар. Отыра алмайтын балаларды міне осылай отырғызып, орнынан тұрғызып үйретіп, сосын жүргізіп міне тай-тай бастырдық. Ол қай айдан басталады бұл массаждың түрі? Ол 4-5 ай балалардыкін уже бастала береді. Міне қараңыздар, бұл қазір 7 ай, бұл баланы уже отырғызып даже үйретуге болады. Яғни балаға массажды ең алғаш 4 айынан бастап алған дұрыс дейсіз ба? Жоқ, бір ай болған кезде біз неден өтеміз? Бүкіл специалистерден өтеміз, иә? Невропатолог, ортопед, хирургтан өтеміз. Міне сол мамандар ешқандай патология көрмесе, баладан оздоровительный массаж 3 айдан кейін ала беріңіздер дейді. 3 ай дейді. Вот 3 ай бала толғаннан кейін сол массажды алып. Жақсы, 3 айда алдық, содан кейін ара қашықтығы қанша болу керек? 2 ай, 1 ай болады. 2 айдан кейін алғаны дұрыс, иә? Ал жаңағы лечебный массажды оны өздеріңіздің емделіп жатқан врачтарыңыз, дәрігерлеріңіз, невропатологтарыңыз, хирургтарыңыз сіздерге түсіндіріп айтады. Бір ай аласыңдар, 2 апта демаласыңдар деп өздеріңіздің емделетін дәрігерлеріңіз айтады. Ал жалпы енді қараңыз, сіз сияқты маман барлық аналарға қол жетімді емес. Сіз Алматыда, сіз ана өңір-өңірде ауылда тұратын аналарға кішкентай сәбилеріне қандай кеңес бересіз? Ең маңызды осындай жаттығулар жасап тұрыңыздар деген сияқты. Енді қараңыздар, балалар 40-нан шыққаннан кейін көбінесе баланы ішпен көп тастау керек. Өйткені ішімен жатқан бала тез басын көтереді. Ішімен жатқан бала оның жаңағы іші кебуі, жаңағы желін шығарып, өзінен жаңағы өмірге деген талпынысы басталады. Қолын, мына жауырыны жабыспау, от соның барлығы ішпен жатқызып, баланы күнделікті баланы шомылдырып, қолдарын созып, міне мойындарын әсіресе ашып. Сіздің видеоңызды көргеннен кейін соны қайталайын деп масқара мойын шығарып алмайын ба екен деген қауіп.
менің парақшама кіретін болсаңыздар, ол жерде жазылып тұр. Ешқандай да жаңа специалистсіз қайталауға болмайды. Мүлдем болмайды. Өйткені қолын шығарып алуы мүмкін, мойнын жұлып алуы мүмкін, сондықтан оны қауіпті. Сонымен біздің аналарымызға, кәсіби маман, массажистерден алыс тұратын аналар, күнделікті өз балаларына массажды қалай жасау керек, соның нақты тәсілін бірнеше түрін көрсетсеңіз. Не нәрсеге мән беру керек? Мән берген кезде тек қана көбінесе аяғына мән береміз, бүкіл баланың бүкіл мүшесіне мән береміз. Сондықтан міне баланы жатқызып, күніге, если сіздер өздеріңіз істей алмайтын болсаңыздар, баланы міне күндеге бұлшық еттерімен көп жұмыс жасаңыздар. Қыздырып, жаңағы, яғни денені қыздыру керек обязательно. Бірінші өс жасау, иә, оң қолын, сол қолын көтеріп, иә, өсті міне өстіп бір созып, міне, кисточкіні сонымен өстіп созамыз. Ал енді сіздің жаңағы тәсіліңізді бұл бөпеміз қалай қабылдайды екен көрейікші. Мысалы. Бұл баламы жақсы. Шаршап тұр. Отақан жақсы, жақсы іштен етпейді. Тоқта. Үйрен салған құлыншақ, кәмеке. Жасай берсеңізші, жасай беріңіз. Ол бала болған әне жылайды. Міне қараңыздар, бұл бел омыртқасына кішкене пайдалы, міне ешқандай да ауырмайды бұл жерде. Кішкене баланы салбыратып, кішкене міне осылай істейміз. Сосын міне қолын созып, өз жасаймыз. Міне көрдіңіздер ма? Өстіп баланы. Иә, бұл жаттығуларды біздің аналарымыз өздері-ақ жасауға болады, иә? Жақсы. Ал жақсы, олай болса енді біздің студияда жылы емес, бұл үй емес, сондықтан да салқын тиіп қалмасын, киіндіре берейік.